жала сөз қашанда көңілді жібітіп жатады. Сондықтан да кез келген достарыңыз, ағайын, бау, құда, жекжат болса, құттықтай отырыңыздар. Біздің желіде қоңырау бар екен. Я, үзіп кетпедіңіз, Асхат қайтадан қатарымызға қош келіпсіз дейміз. Саламатсыз ба? Керемет, қонағымызға рахмет хабарласа отырыңыз. Міне, қадыр мен ағайым ең керемет қонағылардың бірі. Сонау Ақтөбе қаласынан Асхат мырза хабарласып, арқан төрінде хабар таратқан біздің телеарнамызға хабарласып, өзінің досын құттықтап отыр, жаңа әні шығып жатыр дейді. Қазақ халқы атам заманнан қандай да бір өнер адамы алға басып келе жатса, тек қана мақтау мадақ сөздерін айта білген. Мынадай достарыңыз бар кезде марғұлансыз ең бақытты жан екенсіз. Я, ұзынашыса көрінетін жүрегі, нағыз достар бұл өмірдің тірегі дейді. Нағыз достар қуанышта да, қайғыда да әрдайым жаныңнан табылады. Қайғыдан құдай сақтасын, қуаныш болып жатыр екен. Марғұлан досымыз өнердің шын биігіне көтеріле берсін, қуаныштымыз дейді. Бізде олай болса, Марғұланға ісіңіз сәтті болсын дейміз бастап жатқан. Біздің эстрадада жарқырап, жанып жатқан жаңа жұлдыздардың қатарына қосылып жатыр екенсіз. Алдағы уақытта барша қазақ жұрты қала берді, шетелді бағындырып, қазақтың атын шығара беріңіз. Өнеріңіз өрге жүрсін. Және бір қоңырау келіп түсіп жатыр екен, қабылдасақ. Біздің тұрақты көрерменіміз дауысы нәзік, әдемі шыққан, сонау сыр елі жыр елі Қызылорданың хабарласып тұрған Гүл